Бүгін өңір басшысы Нұр Отан партиясы Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Ғали Есқалиевтің қатысуымен жетекші ұйымның активі өтті. Жиналғандар елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен өткен өңірлік партия филиалдар өкілдерімен кездесу барысында жүктелген міндеттерді орындау және жаңа бастамаларды жүзеге асыру мәселелерін талқылады. Сенім диалог болашаққа нық қадам. Нұр Отан партиясының жеті серпін атты бағдарламасы аясында Батыс Қазақстан облыстық филиалда үлкен жұмыстар атқаруда. Өзекті мәселелерді жедел әрі тиімді шешу үшін әр деңгейдегі мәслихаттардың фракциялары мен ауылдық округтерде, елді мекендерде жиындар мен кездесулер өткізілуде. Депутаттар тұрғындармен жұмыстарды жандандырып, соның ішінде өңірде орын алған барлық түйткілдерді ашық талқылау үшін әлеуметтік желілерді кеңінен қолдана бастады. Во фракции партии в областном маслихате рассмотрен отчет. В областных маслихаттағы партия фракциясында Батыс Қазақстан облысында аумақтық даму бағдарламасын жүзеге асыру туралы атқарушы органдардың есебі қаралды. Аумақ бойынша қауіп-қатерді алдын алу картасы құрылды. Ол өте маңызды мәселе. Барлық депутат өз аймақтарында өзекті мәселелерді анықтады. Енді қазір осы түйткілдердің алдын алу үшін Батыс Қазақстан облысының даму бағдарламасы енгізілетін жаңа жоба жасақтауымыз керек. Ал ол үшін депутаттар өз аймақтарында орын алған түйткілдерді жан-жақты анықтап реттеуі керек. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облыстық филиалында 29 мыңнан астам партия мүшесі тіркелген, ал 262 бастауыш партия ұйымдары іргелі істер атқаруда. Пилоттық жоба ретінде Шыңғырла ауданында партиялық кадрлық резервіне іріктеу жұмыстары жүргізілді. Ал 21 тамыздан 19 қарашаға дейін барлық деңгейдегі мәслихаттар депутаттарының 445 қоғамдық қабылдауы өтті. На заседаниях комиссии партийного контроля. Партиялық бақылау комиссиясы отырыстарында өзекті мәселелер қаралады. Есепті кезеңде сыбайлас жемқорлыққа қатысты Бөрлі ауданы әкім аппаратының басшысы Ағеділовке, Подсветный орта мектебінің директоры Хаймолдиновке, Шыңғырлы аудандық білім беру бөлімінің меңгерушісі Сапаровқа қатысты қылмыстық істер қозғалған еді. Саяси бюро кеңесінде аталған азаматтардың партиялық жауапкершілігі туралы істер қаралды. Үш азаматта партия абыройына сын келтірген үшін қатардан шығарылды. Біздің партия жетекшісінің тапсырмасы бойынша мұндай адамдарға біздің арамызда орын жоқ, әрі жеңіс жалғасқан жайттерге жол берілмейді. Сондай ақ Нұр Отан партиясы тиімділігі аз іс-шаралардан бас тартты. Есеп беру 5 есеге, партиялық жобалар 4 есеге қысқарды. Қазіргі уақытта нақты әлеуметтік топтардың сұраныстарына жауап беретін 6 партиялық жоба жүзеге асырылуда. Ал партияның облыстық мәслихатындағы депутаттық фракциясының жұмысы 2019 жылға арналған бекітілген жұмыс жоспарына сәйкес атқарылып келеді. Жыл басынан бері фракция жиналысының 5 отырысы өткізілді. Облыстық мәслихаттағы фракция жетекшісі Серік Сүлеймен Нұр Отандық депутаттардың атқарған ісі мен алдағы мақсат-міндеттерін айқындап берді. Жалпы бүгінгі таңға біздің депутаттарымыз барлық жұмыстарға белсене араласып, сайлаушылармен барлығы 378 кездесу ұйымдастырып, бекітілген кесті бойынша 2000-ға жуық қоғамдық қабылдау өткізді. Атап кетер болсақ, жыл басынан бері депутаттар азаматтардан 2394 арыз түсіп, оның ішінде облыстық депутаттарға 275, қалалық депутаттарға 165, аудандық депутаттармен 1924 арыз қаралды. Бүгінгі таңда барлық келіп түскен арыз шағымдардың 34% оңды шешімін алып отыр. Бүгінде облысымызда 132 мыңнан аса жастар бар. Партия олардың бастамаларын үнемі қолдап, назардан тыс қалдырған емес. Қазыту ғылыми білім кешенінің жанындағы зияткер бастауыш ұйымы партиялық қызметін 2007 жылы бастады. Партиялық ұйым құрамында 160 партия мүшесі бар, оның жартысына жуығы жастар. Первичная партийная организация «Зияткер». Зияткер бастауыш партия ұйымы партия ғалымдарының күш-жігерін ғылыми зерттеулер мен білім беру процесіндегі жаңашылдыққа бағыттайды. Университет экономикалық және әлеуметтік саланың цифрландыруға, роботы техника мен жасанды интеллект жүйелерін жобалауға, жаңартылған энергия көздерін пайдалануға бағытталған инновациялық жобаларды белсенді түрде жүзеге асыруда. Актив барысында облыс басшысы Ғали Есқалиев жергілікті жерлердегі партия органдардың жұмысын күшейту және партияның өңірдегі шоғырландырушы ролін арттыру қажеттігін атап өтті. Партияның сайлауалды кезеңіндегі жұмысын күшейтудің маңыздылығы сөзсіз. Осы орайда облыстық партия филиалдарына, сайланбалы органдардың мүшелеріне және бастауыш партия ұйымдарына жұмыстарды одан әрі қарай белсендіру мақсатында тапсырмалар берілді. Нұр Отан партиясының төрағасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың саяси кеңестегі және партия өкілдерімен кездесуіндегі тапсырмалардың орындау бойынша барлық аумақтық филиалдарының партиялық кадрлық резервіне іріктеуді ұйымдастыру жұмыстарын жоғары деңгейде өткізу. Облыстық мәслихаттың депутаттары проблемалық мәселелерді шешу үшін аудандық қалалық мәслихаттарының фракциясымен тығыз байланыста болу. Мәслихат депутаттары фракция мүшелері бекіткен кестеге сәйкес партияның қоғамдық қабылдау бөлмелерінде азаматтарды және қабылдауды көшпелі қабылдауларды жүргізу. Өтініштер бойынша қабылданған шешімдері туралы
партиянын тиісті филиалына жүйелі түрде есеп беріп отыру. Сондай-ақ, өңір басшысы партияның облыстық филиалы мен аудандық филиалдарының партиялық бақылау комиссияларына сыбайлас жемқорлық, құқық бұзушылық фактілерін дер кезінде анықтау және олар бойынша ең қатаң шаралар қабылдауды тапсырды. Бастауыш партия ұйымдардың жетекшілеріне партия жұмысын қайта жүктеу бойынша жұмыстарды жалғастыруды, партия қатарына жаңашыл көзқарастары бар азаматтар мен қоғам белсенділерін тартуды қолға алуды ұсынды. Жас Отан жастар қанатының белсенділеріне партия төңірегіне жастарды біріктіру жөніндегі жұмысты жандандыру мақсатында тапсырмалар берілді. Актив соңында партияның тоғыз жаңа мүшесіне салтанатты түрде партия билеттері табыс етілді. Гүлсара Марат, Ербол Меңдіғалиев, Тарас Қажимов, Алтынбек Абделов, Ақжайық телеарнасы.